Баршаңызға сәлем, тіркеліп лайк басып, комментарий жазып, достарыңызбен бөлісіңіздер. Қоңырау батырмасын баса кетіңіздер. Қазіргі таңда барлық жұмыстар онлайн түрде жүріп жатыр. Оған ешкім күмән келтіре алмайды. Сондықтан үйден шықпай, кезек күтпей, үйде отырып, қадағалап, қандай сайт арқылы қандай қызмет алуға болатынын мен түсіндіретін боламын. Ekov.kz сайты заңды және жеке тұлғалар керекті барлық анықтамаларды жүктеп алуға арналған сайт. LNSS.kz сайты дара кәсіптерді ашуға, режимдерін өзгертуге, лицензия керек ететін қызметкерлерге лицензия тапсырыс жасауға болатын сайт. Бұл сайт арқылы өзіңіздің кәсібіңізді заңдастыруға болады. Adlet.gov.kz заңды және жеке тұлғалардың атындағы адрестерді тексеруге және қажетті заңдарды осы жерде оқып алуға болатын сайт. iSoip Adlet.gov.kz сайты қарызгерге қойылған шектеулерді тексеруге болатын сайт. Өзіңіздің атыңызда қандай қарыз бар, қанша қарыз сумасы барлығын осы сайттан біле аласыздар. Кабинет.салық.kz дара кәсіпкерліктің барлық есептеулері осы жерден тапсырылады. Және дара кәсіпкерлікті жабу үшін осы жерден өтініш береді. KGT.gov.kz заңды және жеке тұлғалардың атындағы қарызы бар ма, жоқ па, осы сайттан бақылауға болады. OFDVR.kz, яғни OFD Билайн касса аппараттарын орнату, тіркеу, есептен шығару жұмыстарын жүргізетін сайт. PKGov.kz ECP, яғни ECQ деректерін өзгерту, күшін жоюға болатын сайт. Барлық сайттарға түсіндірме жасап кеттім. Достарыңызбен бөлісіңіздер, пайдам тиді деген ойдамын. Хош, сау болыңыздар.